Армысыздар, құрметті көрермен, басты ақпаратқа арнада жаңалықтар. Студияда Динара Кунафина. Парижге ресми сапармен барған мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев, Франция президенті Эммануэль Макронмен кеңейтілген құрамда келіссөз жүргізді. Кездесу барысында мемлекет басшысы бұл сапар екі ел арасындағы стратегиялық серіктестікті нығайтып, қарым-қатынасты жаңа деңгейге көтеруге зор мүмкіндік беретінін атап өтті. Айта кету керек, Франция 2005 жылдан бері Қазақстан экономикасына жалпы көлемі 17 миллиард доллар инвестиция құйып, ең ірі 5 инвестор елдің қатарына кірді. Соңғы 9 айда екі жақты тауар айналма 2,5 миллиард долларға жетті. Былтырғы осы кезеңмен салыстырғанда 6,1%-ға жоғары. Келіссөз кезінде Қасым-Жомарт Тоқаев елімізде жүргізіліп жатқан саяси және экономикалық жаңғыру үдерісі жөнінде айтты. Тараптар екі елдің білім және мәдениет салаларындағы байланыстарын нығайту жөнінде пікір алмасып, халықаралық күн тәртібіндегі өзекті мәселелерді және Орталық Азия өңіріндегі жағдайларды талқылады. Бүгін Алматы 2 теміржол вокзалынан өрт шықты. Құтқарушылар оқиға орнына жылдам жетіп, 40 минутта тілсіз жауды толығымен сөндіріп үлгерді. Қалалық төтенше жағдайлар департаменті мамандарының хабарлауынша зардап шеккендер жоқ. Қазір өрттің себебі анықталып жатыр. Қызыл жалын нысанның 30 шаршы метрін шарпыған. Дегенмен вокзал жұмысын тоқтатпай, штаттық режимде жұмысын жалғастырды. Өртке байланысты пойыздардың кешігуі тіркелмеді. Алматы 2 вокзалы 1939 жылы пайдалануға берілген. Жезқазған жылу электр орталығында бір қазандық істен шықты. Орталық дереу резервтегі қазандықты іске қосқанмен одан да ақау табылған. Осылайша қаланы жылумен қамтып отырған кәсіпорын небәрі 3 қазандықпен қалды. Бөлінетін жылу деңгейі де нормадан 10 градусқа төмендеген. Жауаптылар жөндеу жұмыстарына кемінде 2 күн қажет дейді. 27 қараша күні нөмірі 5 қазандық апатты жағдайда жұмысын тоқтатты. Оның орнына іске қосылған нөмірі 6 қазандық өткен түнгі сағат 2-де істен шықты. Осылайша қазіргі таңда 3 қазандық қана жұмыс істеп тұр. Қазандықтардағы апатты жөндеу жұмыстары жалғасуда. Нөмірі 5 қазандықты бүгін кешке дейін, ал нөмірі 6 қазандықты ертең кешке дейін аяқтаймыз деп жоспарлап отырмыз. Екібастұздағы жылу электр орталығы штаттық режимде жұмыс істей бастады. 10 қазандықтың 6-ау іске қосылды. Қалған 4-теуі резервте тұр. Анықталған 15 апаттық учаскенің 14-ті қалпына келтірілді. Дегенмен қала бойынша апатты жою жұмыстары әлі жалғасып жатыр. Бүгін таңертең 25 көпқабатты және 90 жеке үйдің ішкі жылу жүйесінен ақау табылды. Салдарынан магистральды жылу трассаларында ыстық су болғанымен ол үйлерге жетпей отыр. Сондықтан ішкі желілерді жөндеу жұмыстары жүріп жатыр. Қосымша 150 адам көмекке келген. Қақаған аязда жылусыз қалған тұрғындарға 1200 жылытқыш құрал таратылуда. Оны үйлерге волонтерлер жеткізіп береді. На ночь 28 ноября қарашаның 28-інде 17 көп қабатты үй, 2 әлеметтік және 1 әкімшілік нысанның жылу беру жүйесінен ақау табылды. Бүгін таңертең олардың саны тағы 25-ке артты. Жылу құбырларындағы апатты жоюға бригадалар жасақталған. Олар қазір ғимараттарды тексеріп, жылу тораптарын жылытумен айналысып жатыр. Екібастұз жылу орталығындағы жағдай әлі қалпына келмегендіктен жергілікті билік азаматтарды ыстық тамақпен және демалыс орындарымен қамтамасыз ететін жылыту пункттерін ашып жатыр. Тұрғын үйлерде жылу болмаған жағдайда әкімдіктің жедел желісіне хабарласу қажет. Ал төтенше жағдай салдарынан зардап шеккен азаматтар Екібастұз қаласы әкімінің атына өтініш жасай алады. Көмек сұраушылар жеке куәлік көшірмесі мен тұрғылықты мекен жайын және келген зиянның себебін көрсетуі қажет. Таразда көктайғақ салдарынан құлап, жарақат алған адамдар саны күрт өсті. Қалалық аурухананың жарақат бөлімшесіне түске дейін 105 адам көрінген. Оның 6-ауы аурухана төсегіне таңылды. Тағы кезек күткен 40-қа жуық науқас бар. Кеше түнде басталған қар аралас жаңбырдан соң қала көшелері көк мұзға айналған. Осыған байланысты коммуналдық кәсіпорындардың 16 арнайы техникасы мен 185 жұмысшы көшелерді тазалауға кірісті. Дәрігерлер мұзға тайып құлап, жараланғандар арасында егде жастағылар көп дейді. Сондықтан қолайсыз ауа райында қажеттілік болмаса үйде отыру керектігін ескертеді. Ауыр науқастар да бар. Аяқ, жамбас сүйектері сынып, қолдары сынған 6 адамдай неге жарақат бөліміне госпитализацияға жатылып жатқан операция жасау, отау жасайтын жағдай болып, соны түсіп жатқан адамдар.
әртестерімізге өте көп нагрузка болып атқан жағдай. Екі доғдыр істеп атыр, үш доғдыр қылып істеп атырмыз. Бригаданы усиливать етіп, сөйтіп көбейткен жағдай болып атыр. Үкімет жайлы мектеп ұлттық жобасын мақұлдады. Енді жоспарға сай 2025 жылға дейін елде 842 мың оқушыға шақталған мектептер бой көтереді. Яғни 401 жайлы білім беру ұясы салынады. Ол үшін республикалық бюджеттен 2,16 триллион теңге қаражат бөлу қарастырылған. Бұл жоба бұрыннан айтылып келе жатқан апаттық және үш ауысымды мектептердің мәселесін түбегейлі жоюға сеп болмақ. Оқу ағарту министрі Асхат Аймағамбетовтің мәліметінше, қазір елде 150-ге жуық білім беру ұясы оқушыларды үш ауысымда оқытады. Ал соңғы 10 жылдың ішінде оқушы саны 1 миллионға өсіп, 3,7 миллионға жуықтаған. Бұл тарихта болмаған рекордтық көрсеткіш. Қазіргі салынатын мектептер ауылда да, қалада да, барлық жерде бірдей жоғары стандартпен салынатын болады. Жайлы мектептердің тағы да бір ерекшелігі, мектептің тек ішкі ғана емес, сыртқы инфрақұрылымында қарастырылады. Шын айту керек, бұның алдында мектептер салынғанда мектептің өзі салынады, оған баратын жол, тротуар, оған баратын тиісті аялдамалар, әлде автобус маршруттары толығымен қарастырылмайтын. Бұл жайлы мектеп жобасының шеңберінде біз осы мәселені қарастырып отырмыз. Яғни енді осы мектеппен бірге салынғанда әкімдіктер тротуарын алдын ала, балалар батпақпен жүрмейтіндей, оның жарықтандыру мәселесін жүретін жолында автобус маршруттарын барлық мәселелерді қарастырып отыр. Әлемдегі 100 үздік оқытушы мен ғалым Қазақстанға шақыртылмақ. Бұл да жаңарған көші-қон саясатының тұжырымдамасы аясында іске асырылатын жоспар. Ауқымды құжаттың бір тарауы білім беру иммиграциясына арналады. Сонымен бірге Қазақстан экономикасына пайдасы тиер жоғары білікті мамандар, инвестиция, озық технологияларды тарту мақсатында визалардың жаңа түрлері енгізіледі. Сондай-ақ қазір сұранысқа ие мамандықтардың рейтингісі әзірленуде. Мы подготовили уже по 9 приоритетным отраслям атлас профессии. Біз басындыққа ие 9 саланың мамандықтар атласын әзірледік. Оның денін IT мамандары, әртүрлі бағыттағы инженерлер, сонымен бірге медицина саласындағы мамандар, нақтырақ айтқанда анестезиолог, нейрохирургтер құрап отыр. Атластың бірінші нұсқасын барлық органға таратып бердік. Келесі жылы қай мамандыққа сұраныс көп екенін анықтаймыз. Бұл рейтинг үнемі заман қажеттілігіне сай жаңарып отырады. Сонымен инвесторларға берілетін виза құны 300 мың ақш долларына дейін төмендейді. Бұл көші-қон саясатының 2023-2027 жылдарға арналған тұжырымдамасы аясында енгізілер жаңалықтың бірі. Бүгін үкімет отырысында еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрі тұжырымдаманың негізгі бағыттарын түсіндірді. Сондай-ақ қаржы құюшы шетелдіктерге Қазақстанда 10 жыл өмір сүруге, кәсібін дөңгелетуге және өзге де қызмет түріне жүгінуге мүмкіндік беріледі. Бұған дейін инвестициялық виза алу үшін 1 миллиард теңге талап етілетін. Шетел жаңалықтарымен жалғастырайық. АқШ-та биылғы ақпан айында басталған құс тұмауынан 50 миллион 540 мың құс қырылды. Олардың 85% жабайы қанаттылары. Бұл туралы Құрама Штаттардың ауыл шаруашылығы министрлігіне сілтеме жасаған Рейтерс агенттігі хабарлайды. Құстардың қырылуы бойынша бұған дейінгі ең жоғары көрсеткіш 2015 жылы тіркелген еді. Елдің 46 штатында қанаттылардың жаппай өлуі АқШ-та жұмыртқа мен күркетауық етінің қымбаттауына келді. Құс тұмауына байланысты мұндай дағдарыс Ұлыбритания мен Еуроодақ елдерінде қыспақ қалды. Кейбір британиялық супермаркеттер жұмыртқа сатылымына шектеу қойды. Apple компаниясы App Store-дан Twitter әлеуметтік желісінің қосымшасын өшіріп тастамақ. Бұл жайында Twitter-дің жаңа басшысы Илон Маск хабарлады. Оның айтуынша осылайша Apple компаниясы оған сес көрсеткен екен, бірақ мұның еш себебін түсіндірмеді дейді миллиардер. Сонымен қатар кәсіпкер қолданушылардың Apple-ды қосымшалар дүкеніндегі саудаға 30% көлемінде құпия салық бар екенін біле ме деген сауал жолдаған еді. Бұдан басқа Маск Apple компаниясы тұтынушыларына қатысты цензура бойынша қабылдаған барлық іс-шараларды жариялап отыруы қажет пе деген сауалнамада тастады.
Европа полициясы кәрі ғұрлықта кокаин сатумен айналысып келген ірі картель ұстады. Қылмыстық топ аймақтағы осы есірткі түрінің үштен бірін тасымалдап келген. Іске қатысты Франция, Испания, Бельгия және Нидерландта 49 адам қамауға алынды. Ал Дубайда картельдің 6 басшысы ұсталды. Тергеу 2 жылдан аса уақыт жүргізіліп, оған Европа мен бірге ақш және Біріккен Араб әмірліктерінің тәртіп сақшылары қатысты. Операция барысында 30 тонна кокаин тәркіленді. Заңсыз есірткі Латын Америкасынан жеткізіліп отырған. Ел жаңалықтарына оралайық. Жыл басынан бері Ақтөбе облыстық полиция департаментіне кәмелет жасына толмаған балалардың жоғалғаны туралы 100-ден астам өтініш келіп түскен. Олардың басым бөлігі отбасы мүшелерімен туындаған жанжал салдарынан үйден кетіп қалған екен. Жасөспірімдер біраз уақыт таныстарында болып, ата-анасымен әдейі байланысқа шықпай қойған. Тәртіп сақшыларының айтуынша, дерек тіркелгеннен кейін балаларды іздестіруге ондаған полиция қызметкері мен волонтерлер жұмылдырылады. Бірлескен жұмыстың нәтижесінде барлығы уақытында табылды. Көп жағдайда балалар тіл табыса алмай, ата-аналарына ренжіп, үйінен кетіп қалған деректері көп жиі орын алуда. Сонымен қатар екінші мәселе ол балалардың қадағалаусыздықтан. Яғни өз балаларын қадағаламай, олардың түнгі уақытта болсын, күндізгі уақытта қаяқта кімен жүргенін бақыламай, осындай деректер орын алуда. Сол себептен айтарым ата-аналарына, барлық балаларына уақытылы қарап, қаяқта жүрген, кіммен жүрген, тексеріп қадағаласа деп айтқым келіп отыр. Солтүстік Қазақстан облысында қасақана алимент төлемей жүрген 69 адам уақытша көлік жүргізу құқығынан айырылды. Енді олар қарызын толық өтеп болғанша куәлігін ала алмайды. Прокуратура қызметкерлерінің айтуынша, қазір облыс бойынша баласына берешек 7000-ға жуық борышкер бар. Оның 385-і әйел. Қара тізімге енген ата-аналардың дені өз міндеттерін орындауға құлық танытпайтын көрінеді. Тіпті 48 адамға іздеу жарияланған. Сондықтан қадағалаушы орган өкілдері оларға қатысты шектеу шаралары күшейтіп отыр. 2021 жылдың қорытындысы бойынша, Солтүстік Қазақстан облысы бойынша алименттің төлемеген азаматтардың қарызы 1 миллиард теңгеден аса болған. Енді біз осы күрделі сұрақты мемлекеттік уәкіл органдарымен талқылап, алимент төлемейтін азаматтарға жеке қатаң жаңадай шара қолданатын болып шештік. Осы шаралардың арқасында біз мынау алименттің қарызын 189 миллион теңгеге түсірдік, 80%-ға түсірдік. Алматыда үш жұмысшы ер адамды сабаған қылмыс 26 қарашаға қараған түні болған екен. Қалалық полиция департаменті бір күдіктіге қатысты қылмыстық кодекстің 99 бабы бойынша сотқа дейінгі тергеу басталғанын хабарлады. Мәлімет бойынша марқұм досын шығарып салуға шыққаннан үйіне қайтып оралмаған. Ал күдіктілер сол маңайда жұмыс істеген. Осы қылмыстық іске қатысты тағы 2 азамат ұсталып, бұзақылық ісі бойынша тергеліп жатыр. Осы қылмысты жасаған күдікті ізін суытпай тұталды. Сот оны қамауға алу туралы шешім шығарды. Алдын ала мәлімет бойынша мас күйінде болған ер адам арасында жанжал, содан кейін төбелес болған. Қылмыстың өзге де мән-жайлары қосымша тергеу барысында анықталатын болады. Қонаев қаласында мамандар тапшы. Аймаққа 300-ден астам білікті маман қажет. Таяуда өткен бос орындар жәрмеңкесінде мемлекеттік қызмет істеймін деушілерге де ондаған вакансия ұсынылды. Бұған қоса шаһарға инженерлер, энергетиктер, мұғалімдер мен көлік жүргізушілер де керек. Бос орындар жәрмеңкесіне мемлекеттік мекемелер мен 20-ден астам кәсіпорын қатысты. Жұмыс іздеушілер ұсынылған бос жұмыс орындары туралы ақпаратпен танысып, қажетті кеңес алды. Мысалы, мемлекеттік қызмет істері агенттігінің сайтында 50-ге жуық түрлі деңгейдегі вакантты бос орындар жарияланған. Ал өткен айда 600 конкурс өткізілген. Мемлекеттік қызметшілерді, мемлекеттік қызметші болам деген азаматтарды осы вакансияларға, конкурстарға қатысып, өз білімін, деңгейін көрсете біле, осы конкурстардан өтіп атса, жұмысқа келіп атса, бізге нұр үстіне нұр болар еді. Жалпы жыл басынан бері қалалық жұмыспен қамту орталығына 1550 адам хабарласқан. 460 адам уақытша қоғамдық жұмыспен қамтылады. Жастар практикасымен 55, алғашқы жұмыс орны бағдарламасымен 29 жасқа дейінгі 15 адам түрлі кәсіпорындар мен мекемелерге орналастырылады. 2 ай бұрын келіп регистрация өтіп, Құдайға шүкір жұмыс тауып, қазір 2 ай болды жұмыс істеп жатырмын.
жұмыс деген адамдар табады, қана еңбек кезет сайты арқылы 1100-ден астам адам тұрақты жұмыс орнына орналасты. Жалақылардың құны ол әрине жұмыс орнына және де мамандыққа байланысты, яғни бізде 80 000-90 000-нан жоғары 350-400-ге дейін де баратын мекемелер бар. Қалада шағын және орта бизнес дамыған, халық қызмет көрсету мен сауда-саттыққа бейімделген. Дегенмен Алматыға барып жұмыс істеушілер бар. Әркім өз мамандығы бойынша жұмыс істегенді қалайды әрине. Бірақ Қонаевтың маңында бірнеше ірі өндіріс орындары шоғырланған. Оларға механизаторлар, инженерлер, технологтар керек. 300 000-ға дейінгі жалақыны да солар ұсынылады. Ал қалада халық саны өсіп келеді. Білікті дәрігерлер мен білімді ұстаздарға сұраныс артты. Жалпы жыл басынан бері қалада 560 адам тұрақты жұмысқа тұрды. Алмас Садуақас, Аят Дүйсенбаев, Хабар 24, Алматы облысынан. Алматыда 2 жаңа мектеп ашылды. Білім ошақтары орын тапшылығы көп, Наурызбай және Алатау аудандарында орналасқан. Мектептердің әрқайсысы бір ауысымда 1500 баланы қабылдай алады. Жаңа стандарттармен салынған. Оқу кабинеттері интерактивті панельмен, смарт тақтамен және заманауи үлгідегі жиһаздармен жабдықталған. Спорт залдардың төбесі мен қабырғасы дыбыс өткізбейтін панельмен қапталған. Ал балалардың қауіпсіздігін қамтамасыз ету үшін Face ID жүйесі орнатылған. Алматыда 303 000 оқушы бар. Ал орын тапшылығы 30 000-ға жоқ. Мәселені қарқынды құрылыс арқылы шешу жоспарланып отыр. Мысалы, жыл басынан бері 6 мемлекеттік мектеп ашылса, тағы 3-і осы айдың соңында пайдалануға беріледі. Мемлекеттік жобалардың аясында алдағы уақытта да көптеген мектептер салынады. Бұл мынау жаңадан бекітілген жайлы мектеп ұлттық жобасы, ол 2023 жылдан бастап Алматы қаласында қарқынды түрде жүргізілетін болады. Қазіргі таңда 22 мектеп құрылысы жоспарланып отыр. Шамаменен 24-25 жылдарға дейін 37 000-нан астам оқушы орны құрылатын болады. Және де қосымша 1000 мектеп салу құрылысы да республикалық жобасы да іске асырылып келатыр. Бұның аясында 25 жылға дейін Алматы қаласында 36 білім беру объектілері қолданысқа берілетін болады. Шаңырақ республикалық шығармашылық байқауының жеңімпаздары анықталды. Қазақстан халқы ассамблеясының этно-журналистика саласындағы байқауына республикалық, облыстық және этникалық бақ өкілдері қатысты. 100-ден жүйрік шыққандар арасында Хабар 24 арнасының Қызылордадағы тілшісі Нұрлан Жақыпбеков та бар. Еліміздегі этно-журналистиканы дамытуға үлес қосып жүрген тілшілер қоғамдық келісім жайлы қалам тербеген. Қарағанды облысында түрі бөлек болса да тілегі бір, жүзі бөлек болса да жүрегі бір жандар бар екенін тағы бір дәлелдеді деп ойлаймын. Біз ел ішіндегі ерекше жандарды іздейміз. Яғни менің бағдарламамдағы кейіпкерлер жаңағы өзге ұлт өкілдері, бірақ та қазақтың салт-дәстүрін сақтаған, қазақ тілінен білім мен ілім іздеген жандар олар. Әзірге айтарымыз осы. Жаңалықтарымызды 24.kz сайтынан да көре аласыздар. Әрі қарай эфирімізді Дархан Абдуахит пен күн тәртібі жалғастырады. Арна қосулы болсын.